Төртінші сәуіргіні кешкі сағат 21.00 шамасында Сергеев су қоймасы толып, суы ереуінен асты. Мол су 8-10 күннен кейін Петропавл су қоймасына да жетпек. Қаз Республикалық мемлекетті кәсіп облыстық филиалының мәліметі бойынша, бір тәулікте 90 елді мекенінің маңында есіл өзені 4 метр 92 сантиметрге көтерілген. Қазіргі таңда ол жердегі су денгейі жалпы 1202 сантиметрді құрап отыр. Қауіпті денгейге 600 сантиметр қажет крещенко есіл өзені денгейде 194 сантиметрге артқан сонымен қатар бабық бұрлық ақан бұрлық шарық өзендерінің су деңгейі де көтеріліп келеді